Ақтөбеде мемлекеттің қаржылай қолдауымен кәсіп ашқандардың қатары көбейіп келеді. Даму өндіріс және бизнестің жол картасы 2020 бағдарламалары мол септігін тигізуде. Мысалы, жиһаз цехын ашқан кәсіпкер жергілікті нарықты жаулап үлгерді. Бағасы қолжетімді, жиһазға сұраныс жоғары. Сонымен бірге жеке балабақша ашып, халыққа қызмет көрсетіп отырғандар көп. Тәуекелге барып, кәсіп бастағандармен жүздесіп, қайтқан тілшіміз тарқатады. Жиһаз цехында жұмыс қызып тұр, алдағы бір-екі айға тапсырыс алып қойдық, дейді кәсіпкер Беркін Асқаров. Тапсырыстың көп болу сыры әдемі дизайн мен сапада. Мұнда шетелдік жиһаздан кем түспейтін дүниелер жасалады. Ресейден алынған қондырғы ағаштарды өңдеп, қажетті ою өрнегін салып береді. Жиһаз жасауға ең мықты ағаштар таңдалады. Кәсіпкер даму өндіріс бағдарламасы арқылы 7 миллион теңге жеңілдетілген несие алып цехты жабдықтаған. Автоматты қондырғыда әзірге 3 адам жұмыс істейді. Болашақта цехты кеңейтіп жиһаз түрлерін көбейту жоспарда бар. Себебі сапалы жиһаз туралы әлеуметтік желіден естіген оралдықтар да тапсырыс бере бастапты. Мен өзім 6 айдан бері жұмыс істеймін осы жақта. Залға, кухня, үйде, нелерге, кафелер болады, ресторандар болады, соларға стол дайын дейміз. Бұл бәрі жақсы, заказ көп. Тағы бір кәсіпкер Ләззат Дүйсенбаева жеке балабақша ашып, қала сыртындағы Заречный ауданының кішкентай тұрғындарын қабылдай бастады. Қазір екі топта 30-ға жуық бүлдіршін бар. Барлық бөлмелер талапқа сай жабдықталған. Кәсіпкер бизнес бастау үшін бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы арқылы 20 миллион теңге алған. Несиенің 7% мемлекет субсидиялаған. Жақында мемлекеттік тапсырыс бойынша жұмыс істей бастайды. Жергілікті 10 адамды жұмысқа алыпты. Сонымен қатар бізде педагог-психолог жұмыс істейді, медкабинет жұмыс істейді, спорт залымыз бар, актовый залымыз бар, алдымызда бассейн салуға жоспарлап отырмыз. Бағдарламаға қатысам деушілерге қаражат осы жылға жеткілікті мөлшерде қарастырылған. Бұл мақсатта ісін жаңадан бастайым деушілерге, іс-әрекет етіп жатқан кәсіпкерлерге осы кәсіпкерлерді қолдау және қолдау орталықтары жұмыс істеуде. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша жыл басынан бері 60 жоба мақұлданған. Жыл аяғына дейін тағы бірнеше жоба қаржыландырылады. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Даутов, Ақтөбе 24 KZ.